Бізде құлсарда ондай понятие жоқ, типа заявление жазу деген. Уже сен заявление жаздың ба, значит сен аққағасың, терпелісің. Ассалам алейкум барлықтарыңызға. Я, бізде осындай жағдай болып жатыр. Осылай келіп Шкода тоқтатып тұр, мына ішінде жігітті танитындарың болса. Помните, бір рет центральныйда Мариоттың алдында тоқтатып еді ғой багажник. Жоқ, мен түсінбеймін да, жалпы қызметкерлерді не үшін берді? Бізді қорғау үшін, анандай тыныштықты қарау үшін берді ғой. Біздің сотрудниктер наоборот, мына біздің Атырауда бірінші рет көріп тұр, мынандай сотрудникті бар ғой, бартовой 770. Мынау натуре сотрудниктік вообще несі жоқ қой, анандай наоборот, анандай халықпен тіс қайрасып сөйтіп, анандай алдында бір жолы тоқтатты мені. Ол кезде мынау действительно не прав болды да, сөйтіп өз жолымен кетіп қалған ғой. Сол енді екінші рет келіп артымнан қуып келіп тоқтатып тұр ғой, өтірік. Солға бұрылайын деп жатсам солға жағады, оңға бұрылайын десем оңға жағып, до конца мына неге дейін қуып келіп тұр ғой. Мына Алиевский жол бар ғой, Нұрсаяға дейін аэропорттан. Міне мынаны қараңдаршы, тысқайрап жүр мынау кәдімгідей адам ғой. Жоқ, енді басқа не істейсің енді? Біз өзімізде сондай сотрудниктер. Жоқ, айттым ғой сендерге, нет плохих наций, есть плохие люди дейді. Ана сотрудник плохой, значит. Натуре тіс қайра анау дейтін бар ғой, кәдімгідей тіс қайрап нағыз соны анау мынау деп. Мен наоборот да, действительно в шоке. Бұрын солай айтатын еді адамдар, қой нақ сотрудниктер ондай болмайды деп ойлайтын едім. На самом деле сондай сотрудниктер жоғарыға қарай действительно жазу керек, шеше анандай неопытный, анандай шығару керек действительно. Ана действительно қазір жақсы сотрудниктер бар да, мынандай гнилойлар алып жақсы сотрудниктердің аттарын бүлдіреді бар ғой действительно. Бір рет центральныйда Мариоттың алдында тоқтатып еді ғой багажникке, сол видеосы шықпай қалды, оны короче попросить етіп бір удалить етіп тастап, сөйтіп не істеп едім ғой, енді мына істеп тұрған жақсылықтары ғой, бір түсініп не істей қойып едім, соған келіп тіс қайрап нақұл ана аэропорттың жолынан Абылқайыр ханыдан бері қарай артымнан келіп қуып, анандай марга не істеп нақұл поворотник қайда бұрыламын, сол жаққа бұрылып там арттан қуып келіп тұр ғой. Енді бірдеңе нарушать етіп қойдың ба десеңе бірдеңе деп әңгімесін түсіндірді, толықта түсіндірген жоқ. Короче мен білмеймін, тіс қайрап тұр мына действительно. Алдында бір келіп не істегенде вроде нормально сияқты еді, енді келіп тағы да тіс қайрап тұр ғой екінші рет келіп. Міне мынаны қараңдар, біз наоборот сотрудниктерге сеніп қорғап жатыр ғой десең, бұлар наоборот өз халқынан тіс қайрап жүр ғой действительно. Танитындарың болса қараңдар, мына 07 действительно сотрудниктерге ешқандай қарсылығым жоқ. Олар маған қалай, мен де солаймын ғой. Бірақ енді бұлардың істеп тұрғаны міне осындай жағдай істеп тұр да действительно. Мынау натуре сотрудниктер бізге көмектесудің орнына шешім нанғарышы істеп тұрғандарын тіс қайрап нақ аэропорттан бері артымнан өтірік қуып келіп там анандай причин іздеп ақыр таба алмағаннан өтірік басқа әңгімеге тартты. Иә, енді жартысы білетін бар енді атыраулықтан мана сотрудникті. Осы жазда дейтін короче мені тоқтатқанда короче осылай есентайда мана мариотта тұрмын ғой, мариотта тұрсам біреу жанымнан келіп короче осылай қағады ғой, соғады мынау қақпайды. Немен келем маған документ бер сөйтіп, мен түсінбеймін. Я короче дело не в этом мына, и сөйтіп келіп тоқтатады анау аржан мәйітіне бауырым анасын қоя ғой деп. Мен кәдімгі не істемей тұрмын ғой енді, жақсы енді қоя ғой, қоя ғой, сен дұрыс емессің. Мен оған түсіндіріп жатырмын, анау келіспейді, қайтпайды. Мына жақтан командир келді, кәдімгі бастығы келді де анаған айтты қой болды деді де, маған лично келіп менен не істеді, маған просьба жасады, ақыл салмай ақ қойшы не істемей қалғанмын ғой деп. Сөйтіп маған өтініш жасады да, жақсы енді мен не істемей ақ қояйын. Зато анау телепатрульге дейін келді деймін, анау кәдімгі телепатрульге дейін звондады. Сөйтіп ана старший келіп ананың бәрін мазя қылып өшірді ана. Сосын мен айттым, мен жақсы дедім, мен дұрыс адам келіп тұрғасын, менен просьба жасап тұрғасын, енді мен сотрудникке қарсылықтарым жоқ қой, вообще қарсылығым жоқ. И мен жақсы дедім, сол манағы айтқан бастықтарын көндім де, енді жақсы деп сөйтіп не істеп кетіп тұрмын ғой, енді жақсы деп көндім де, енді жақсы деп сөйтіп не істеп кетіп тұрмын ғой, енді жақсы деп басып тұрмын ғой. Енді осы мана ғана тоқтатып тұр ғой сол сотрудник. Мен бля действительно манағы жаздағы видеоларды салып жіберейін десем, бірақ мен просто мынандай нәрседе енді не керек деймін да, енді ол үшін нақ действительно бір стоящий адам келіп тұр да. Мен действительно көрдім анау сотрудник екен, кәдімгідей кәм здравый, кәм на вы уважительно сөйлесіп кәм, мен действительно риза болып қалдым. Мен иә базар жоқ дедім, мен действительно брат, мен айттым сен осылай сөйлеп тұрғаның үшін мен бля действительно риза болып жатырмын, жақсы алмаймын осындай өтініңіз үшін дедім. Бірақ мен манағы вот соған не істегім келіп тұр да, ана көтім ашып тұрғаны келіп анандай кәдімгі күшті сотрудник, мына үстіне мана киімін жамылып алып анандай атын бүлдіріп жатыр да, он действительно это бля не понимаю, ол действительно гадские движения былай қарап.
Жоқ, оның бәрін біліп отыр мен, енді заявление деп отыр ғой. Мен просто мынандай нәрсе, көп адам жазып отыр, енді маған да айтып отыр, типа, я осы жігіт жайлы осындай, бізге де типа анандай шағын мағлұмат керек болса, как раз ертең сот деп отырсың ғой деп сондай нелер айтып отыр. Мысалы мынандай нәрсе ғой, мен өзім лично батыстық болғаннан кейін, аты Құлсары дейтін жерден болғаннан кейін, бізде Құлсарда ондай понятие жоқ, типа заявление жазу деген, уже сен заявление жаздың ба, значит сен ақ қағазсың, терпелосың. А бізде ондай понятие жоқ та, мен просто бар шешкім келгені, кәдімгі еркекше тұрсың ба, вот еркекше сөйлесу ғой. Мен оған өзіне айттым, ей бауырым дедім, тоқтатқаннан кейін, ей еркекше сөйлессек сен анауын қоя тұр дедім. Бір рет тоқтаттым ғой деп оның бәрін түсіндірдім мен. Уа, вообще қоймайды деймін, анада қайт жоқ кәдімгідей. Е, жақсы, енді до конца болса, значит, до конца кеттік. Жоқ, негізі былай сөздің ашығына келген кезде мынандай нәрсе ғой. Ой, даже мен видео түсіремін, анаумен кездесемін деген ойда болған жоқ. Вообще басым машина, короче, таңертең тұрғаннан троить етіп кетті ғой, переойлап. Соның шаруасын шеше алмай жүрдім ғой, енді басында видеода көрген барсыздар. Машина троить етіп, сол, короче, Нұрсаяға неден, Нұрсая жақтағы Абайға бардым, Абайдан мана разборға барып запчастьімді таба алмадым, ол жақтан наяққа келу керек болды. Ненің кісінің несіне магазиніне баратырдым ғой, содан алып кетемін, сол по пути кездесіп тұрғаны ғой. Сол Абай даңғылынан бастап мына неге дейін инфекционный поликлиникадан еріп кетіп тұр ғой артымнан. Мен айттым, е бауырым дедім, менің машинам бұзылып жатыр қазір, мен троить етіп тұр, срочно соға жетіп алуым керек, а то жауып кетеді деп тұрмын магазин. Е түсірмейді деймін, соның өзіне де жарты сағат күтіп, еще өзінің ана толтыратын ана қағазы болған жоқ мынандай. Екінші машина келіп тұр оның үстіне дейтін, ол видеосы да бар. Екінші машина да келіп, екінші машинадан қағаз алып жарты сағат тұрдым ғой, короче сол. Ал енді жігіттер, менде түсініп қойыңдар, ана видеоны салс етіп, мен әзір оны сала алмаймын, өйткені ана видеоны түсірілген кезде старший келді ғой маған. Сол старший бар жердің видеосын манағы кесіп тастау керек болып тұр, өйткені мен оған ешқандай қарсылығым жоқ, манағы претензиям де жоқ, действительно ол кам. Айттым ғой, үлкен жігіт болса да мына молодойдың қасында, анау кәдімгі жасым үлкен деп, анау мынау деген жоқ, кәдімгі үлкен басымен келіп, кәдімгідей не істеп представить етіп, кәдімгі полный бәрін түсіндіріп, кәдімгі өзі не істеді да, мен сол үшін ол кісіге вообще не істегім келіп тұрған жоқ, осветить еткім келіп тұрған жоқ бұл видеода. Қазір маған үйге жеткеннен кейін ана видеоның кесетін жерін кесіп, мына кісіні алып тастап толық видеоны салып жіберемін.